Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы үлгілі оқушы. Мақсаты сөйлемдерді дұрыс ретімен қойып, сөйлем құрауды, постерді безендіруді, көркем жазуды үйренесің. Сегодня вы научитесь составлять предложения в правильном порядке, тренировать каллиграфический почерк и научитесь оформлять постер. Алдымен мына сұраққа жауап берейік. Қалай ойлайсыздар балалар? Оқушы қандай болу керек? Прежде всего, ответьте на вопрос: каким должен быть ученик? Иә, балалар, білімді, тәртіпті, ақылды, жауапты, шыншыл болу керек. Оқушы бойында осы қасиеттер болғанда ғана ол үлгілі оқушы атанады. Такие качества, как образованность, воспитанность, умность, ответственность, правдивость, свойственны, конечно же, только примерному ученику. Келесі тапсырма. Сөздерді мағынасымен сәйкестендіріп айт. Следующее задание. Сопоставьте слова со значением этих слов. Экранға назар аударайық. Ықтимал жауап. Қорқақ сөзінің қарама-қарсы мағынасы. Батыр. То есть антоним к слову қорқақ, трус. Ешкімге жамандық ойламайтын адам. Адал. Человек, который не желает никому зла. Қолында бар нәрсесімен бөлісетін адам. Ондай адам жомарт дейді. Человек, который делится всеми. Щедрый человек. Тапсырманы үнемі орындайтын оқушы. Ученик, который постоянно готов к уроку, конечно же, жауапты, ответственный. Үнемі рұқсат сұрайтын бала, тәртіпті. Ребенок, который вежливо просит о чем-нибудь, конечно же, воспитанный. Тез ашуланбайтын адам. Енді осы жерде сабырлы сөзіне назар аударыңыздар. Бүгінгі сабақтың жаңа сөзі. Обратите внимание на следующее слово. Сабырлы. То есть спокойный человек, которого нелегко разозлить. Сабырлы. Спокойный. Запомните. Келесі тапсырманың алдында сіздерге постер деген не анықтамасын айтайын. Постер хабарландыру түріндегі жарнама құралы, арнаулы плакат. Постер — это художественно оформленный плакат для рекламных целей. Келесі сіздерге берілетін тапсырма. Досыма кеңес атты постермен танысып, бос орындарға керекті мына алдарыңызда тұрған сөздерді қойып шығасыздар. Перед вами постер «Совет другу». Вместо точек вставьте нужные слова, которые указаны в учебнике. Тамаша, балалар. Олай болса, алдарыңызда ықтимал жауап. Досыма кеңес. Сен тәртіпті оқушы бол. Сабақта телефон ұстама. Будь воспитанным. Не пользуйся телефоном на уроке. Сен жауапты оқушы бол. Үй тапсырмасын үнемі орында. Будь ответственным. Постоянно выполняй домашние задания. Сен сабырлы бол. Үніңе дауыс көтерме. Будь спокойным. Не поднимай голос на младшего брата. Сен жомарт бала бол. Қолында бар нәрсемен бөліс. Будь щедрым. Делись всем, что есть у тебя. Сен мейірімді бала бол. Ата-анамен ұстазыңды, досыңмен бауырыңды ренжітпе. Будь добрым. Не обижай родителей, учителя, друзей и родных. Сен әдепті бол. Ешкімнің жолын кеспе. Будь вежливым. Никому не переходи дорогу. Постердағы соңғы сөйлемге назар аударыңыздар. Ешкімнің жолын кеспеу дегеніміз ешкімге жамандық жасамау, адал өмір сүру. Когда человек живет честно и приносит всем окружающим только добро, говорят, ешкімнің жолын кеспеу, то есть никому не переходить дорогу. Естеріңізге сақтап қалыңыздар.
Запомните. Келесі тапсырма сөйлемдегі сөздерді дұрыс ретпен қойып сөйлем құра. Чтобы выполнить следующее задание, поговорим о порядке слов в предложении. В казахском языке порядок слов постоянный. Подлежащее в основном стоит в начале предложения, сказуемое стоит в конце предложения. Дополнение ставится перед сказуемым, определение всегда стоит перед определяемым словом. Теперь рассмотрим это на примере. Смотрите, мен оқыдым, я читал, то есть подлежащее и сказуемое. Мен кітап оқыдым, то есть дополнение кітап стоит перед сказуемым оқыдым. Мен қызық кітап оқыдым. Было я читал книгу, да? А теперь я читал интересную книгу. Здесь определение стоит перед определяемым словом. То есть книга какая? Интересная. Қандай кітап? Қызық кітап. В следующем задании слова даны в разброс. Вам надо составить правильное предложение. Өздеріңді тексеріңдер. Проверьте себя. Үйге 47-ші бет, 5-ші тапсырма. Сыныптасыңа кеңес бер. Постерді безендір. На примере постера, который делали в начале урока, оформите постер, где даете совет однокласснику. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Видеоның астына тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Если понравилось видео, подпишитесь на мой канал, оставьте комментарий и поставьте лайк.